Немерем, отыршы. Аузына сілкейді деп тұрасыз ба, қанша? Ей, сен қалай қалай сөйлейсің, мен немерем, а? Тиіспе, бұл мен жалғыз сүйген немерем ғой, әкеш, маңдайыңды кеш. Бір тебе. Ойбай, белім, белім ай. Ау, кім ұрып жатыр сені? Әке, маңдайыңнан бір сүйін әкел бер. Муа, ей жаным, әкел бетті, еріннен әкел, муа. Естіп қойды ғой. Қалайсың, ата? Балам, жақсы, өзің қалайсың? Шүкір, аман сен. Тұрдыңыз ғой? Иә, тұрдым ғой, ё-моё. Жүріңіз, ата. Қаяққа? Ауырып жатыр ба? Иә, белімді уқалап берші, немерем ау, балам. Оппа. Зарсайық. Ой, жындысың ба? Мен дейтін уже кәрімін ғой. Кезінде бірақ та турникті айыратын едік, қазір бір ақ рет тартылатын шығармын қазір, қиналып. Ойбай. Ой, қойыңызшы. Ой, не болды, балам? Сіз өтірікті көп айтады екенсіз да. Жүр. Ой, рас айтамын, жынды екенсің ғой сен, немерем. Тоқта, тоқта, тоқта. Басыңа сеппейін ба, ата? Ой, кеттік. Құтырмасай. Атаң өзің шаршап отыр, көріп тұрған жоқсың ба не? Тоқта. Оппа. Насвай берші. Оппа. Иә. Ақтың насвайы, жынды ма мына бала? Қақтың үйренген бұл сөздерді. Ё-моё, мына үйді де өзбектер ишакта салмай кетті ғой ана. Иә. Кімнің даусы екен бұл, а? Әлі полының крышасын жасау керек, есік салу керек, мә, ақша жетпей қалды. Е, мынаны қара. Не істеймін мен енді? Немерем, мынаны қара. Мына кімнің үйі мынау? Қой, давай, қайшы мына үйді салмасам да. Ух ты! Оппана! Е, кімсіңдер? Біз мына үйден шықтық біз. Мына үйде тұрамыз біз. Менің есімім Шал, мынау менің немерем. Сен кімсің? Танысқаныма қуаныштымын. Біз де қуаныштымыз. Гүл жапырақ. Гүл жапырақ дейді бай. Не дейді мына, құлағым естімей жатыр ғой, әкең. Жапырақ. А, гүл жапырақ па? Ой, болды, болды, немерем. Айқайлап жүрдің ғой. Ей, жүр кеттік, ей. Жүр ар жаққа. Мен де мына жақта қатты айтпесе, жүр кеттік. Рахмет, сол үйлеріңізді көріп кетейін. Иә, жүр. Қаяққа жетпей жатыр ақшаң? Мына үйді салуға кет, үйімді көрсетемін сіздерге. Ей, көрсетемін деген Не емес. бар дейсің, үстіне дым блок қой. Үйің бір сол сатыған өзбектер салып жатқан саған. Ей, жүр, немерем. Гүл жапырақ, жүр кеттік. Жүр. Жүр. Ақша ақша көп саған береді. Оппай, белім ай, белім. Картиген шағымызда тегі бұл балаларды құтырып, ойбай. Ауызға берсе жақсы көремін сондай. Оппа. Кеттік. Ой. Кеттік. Жүр, кір, немерем, кір. Қалған огурцы беремін. Ей, қызым, жай, жай, жай. Кішкене өзіңді культурно. Жарайды, ата, кешіріңіз. Ей, немерем. Ата, сіз сасыды деп айтып жатыр. Ата. Не дейді мынау қызым, а? Ей, мен мынау кім болып келеді мынау сізге бекет деген? Үстінде бекет деп жазылып тұр, беш пакет деп едіңіз ғой сразу. Айда, бес пакет. Десе, мен саған. Ей, ей, қызым, қызым, ұрма. Қыз ғой бұл, ей, жай, кішкене қонақ жайлы болайық та, тегі жаңадан көшіп келген екен. Ой, қыз болса да қатты. Ей, қызым, ай. Жай, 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 тоқта, тоқта, тоқта. Немерем, отыршы. Аузына сілкейді деп тұрасыз ба, қанша? Ей, сен қалай қалай сөйлейсің, мен немерем, а? Тиіспе, бұл мен жалғыз сүйген немерем ғой, әкеш, маңдайыңды кеш. Үй жаным. Отыр, бекет. Немерем, отыра ғой. Эх, қызым, қақтан көшіп келдің сен өзің? Мен сол Нью-Йорктан көшіп келген ғой. Нью-Йорк емес, сол қандай қала Нью-Йорк? Қазақстаннан келген мынау. Газлиден келген ғой, түрі айтып тұр ғой, өзбек екен. Енді Газли деген Нью-Йорк қой енді, біз Нью-Йорк дейміз оны. Кет, қот. Қотыр ата. Кет, түсіндің бе? Өтірік айтады мынау, ата мынау, мынау, алаяқ. Иә, тоқта, тоқта, өзім сөйлесем. Е, мынаның түріне қарасаң, мынау бір. Ата, даусың шықпай қалды ғой сен. Ей, немерем, күлкім кетті просто. Е, мынаның түріне қарасаң. Ей, отыр. Мына қыздың түріне қарасаң, мынау бір. Мынау. Жезөкшеге ұқсайды. Жоқ, ей. Жезөкше емес немерем. Кім еді аты анау? Ей, бері кел. Ойнап айт. Қызым, бері кел. Ойнап айт, ойнап айт, ойнап айт. Ей, қызым, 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 бері кел, бері кел, бері кел, бері кел. Қой енді. Жүрге жақсылап тұрып танысайық, отырайық кел. Мен өзім келіп тұр маған сонда. Ей. Шал. Ей, қалай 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 сөйлейді мына қыздар, қазіргі заман қыздары деп бұзылып кеткен. Жарайды ата, кешіріңіз енді. Жасыңыз үлкен ғой, жасыңыз сыйлаймын. Мынау мен вообще кішкентай. Е, бұған енді, ей, ей, бұған мән бермей ақ қой. Ата, ауызға ол бишбакет не қалай алдыңдар сендер мына өзі. Түсінбей жатырмын мен соны. Ей, тоқта, жарайды, жарайды, қызым, болды. Сөзге келейік. Эх, сен өзің Нью-Йорктан келдім дедің бе? Иә. Ей, Нью-Йорктан келсең онда айтып қояйын. Мынау деген жер ғой. Иә. Мынау біздің үлкен шаңырағымыз енді. Бұл үй. Ей, ей, ұрма, ұрма, немерем. Тоқта, қыз ғой бұл үй. Мені ұрған, ата. Өзбені шторымен бетінен бір ұрам де, аузын Ей, жап. ей, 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 болды, қойыңдар. Шырақтарым. Ұнамай жатыр маған. Мынау, мынау, вообще ұнамай жатыр. Өзбекстаннан келіп. Парадан. Не саласың сен? Кел парадан. Ей, тоқта, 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 қызым, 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 қызым. Қой, ей, сен де қой, немерем, қонақ жайлы болайық та отыр болды, тыныш отыршы болды. Жарайды. Жарайды ата, кешіріңіз енді, сіздерді сыйлап тұрмын. Чё енді, өздеріңіз қай жақтан боласыздар? Біз, Мына жақта тұрасыздар ма иә, әлде біз осы Приозерск деген қаладан боламыз, осы қалаға көшіп қош келдің біздің. Мынау біздің шаңырағымыз. Мынау менің, иә. Шірік қала дейді. Мынандай үй бар екен ғой, Кет көрсет. Ой, шірік қала деген сол керемет қала ғой, Приозерск деген, Балқаш деген көлі бар. Тараздан жақсы ма? Таразға жетпейді бірақ. Ей, бері. Ей, немерем. Ей, шырағым, бері кел, немерем. Ей, Бекет, бері кел. Міне, тоқта. Мына тұршы, мына жақта тұршы. Тұршы, қарағым ау. Қызым, сен бұған мән берме, бұл құтыр. Иә, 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 құтырып қалған ғой бұл. Ей, шырағым, қарағым, қызым, гүл жапырағым сол. Мынау, в общем, осы үй, осы менің немереме қалады. Егер де мен дүниеден өтіп кетсем, енді осы үй. Осы. Егер сіз дүниеден өтсеңіз, мына немереңізді өзім дүниеден өткізсем ше, маған қала ма? Кетей. Ей, қалай қалай сөйлейсің сен? Түй, түй, құдай сақтасын, қой. Ондай зат айтпай ақ қой. Ойнап айтамын. Ей, ей, ұрма, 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 ұрма. Қызым, в общем, саған бір нәрсе айтқым келіп отыр. Міне, менден қолымда алмаз бар, көріп тұрғаныңдай. Біз енді қазақ болғаннан кейін сен өзбекке ұқсап тұрсың ба? Или бір Жоқ, қазақпын мен. Өз санаты болғам. А, тоқта, тоқта. Немерем, тоқташы. Сөз берсе атаңа не болды саған, а? Болды. Қызым, в общем, Қазақстанға қош келдің енді біздің қалаға. Міне, бұл қалада ешқандай адам үйсіз тұрмау керек деген бір заң бар еді. Мә, осы алмаздарды саған сыйладым ал. Осыған ал да үйіңе ремонт істейсің, жарай ма? Мә, мынаға мен 5 үй сатып тастаймын. Ей, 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 қарағым, шырағым, жай ма сенге? Бетімнен сүйіп алған емес. Ей, енді қуантып жібердіңіз енді, рахмет. Пресста ондай заң бар екен, бірінші рет естіп жатырмын мен негізі. Жапырақ адамда қуантып жіберсей. Мә. Ей, Ей, қой, қарағым. Ей, жарайды онда, ей. Тоқта, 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 тоқта. Танысқаныма қуаныштымын, гүл жапырақ. Немерем екеуміз енді сені мақтан тұтамыз, ә, балам. Рахмет. Енді кет, үй ішін көрсетіп қайтасыздар ма маған? Үйлеріңізді көргім келіп тұр қатты. Жүр, кеттік. Бірдеңе ұрлайтын сияқты. Так. Бір тебебе. Ойбай, белім, белім ай. Ау, кім ұрып жатыр сені? Өтірік айтады, өтірік айтады. Мынау мені ұрып жатыр, ата. Ей, қойсай немерем, ұрмаса, қыз ғой. Өтірік соғады, өтірік соғады. Ей, қойыңдар, ей, болды. Ма, менде бар ол. Ей, бұл бағана Балқаштың көліне шомылып келген ғой, купальникпен жүр ғой, қой. Иә да. Белім айналып кетті ғой, ей. Ой, ұрма. Сол шортымен жүре беретін әдетім бар ма? Ей, айбай. Ой. Мүп кеп бұрып сізді. Айбай. Өзім ай. Кән белімнен уқалап жүрші, қарағым. Арқамнан уқалап жүрші. Ох, қойып қалды. Ата-ана үшін жартылдатып отыр ғой. Жоқ, ей, кән, әке, маңдайыңнан бір сүйін әкел бер. Муа, ей, жаным, әкел бетті. Еріннен әкел, муа. Е, ата? Ей, бізде енді кішкене жас сияқты сезінейік та өзімізді. Не болды? Беліңізді уқалайыншы тағы. Әлгі уқала. Ауырып отқан шығар. Иә. Ей, қарағым, болды. Жүр кет. Әжеме айтып беремін сендер. Е, айтпа әжеңе. Ай, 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 ұрып жатыр екеуі, жабылып жатыр. Ей, жүр, қарағым, қызым. Бассақ пен шалбарын аламын. Қызым. Ей, Гүлжапырақ, жүр кеттік. Ей. Ата, неге сіздің шын атыңыз кім? Менің шын атым Шал ғой, в общем. Шал, паспортта шал ба? Иә. Қарағым, мына жатшы. Ей, ана, тоқта, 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 жай қара. Ей, немерем. Не істеп жатсыңдар? Ей, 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 балам, тоқта, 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 тоқта. Ей, ұрма, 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 ұрма. Ей, тоқта, мен өзім төлесем. Немерем, немерем, немерем. Тоқта. Ей, тоқта, тоқта, тоқта. Ей, ей, балам. Нападай, нападай, нападай. Тоқта, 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 тоқта. Ей, балам. Ау. Ана жаққа бара тұршы сен, бізді қазір Гүлжапырақ бір сөйлесіп алайық. Саған кәмпит беремін. Ой. Ата, сізге сұрақ қояйыншы. Ата, қазір сүй болып ұстайын деп жатсыздар ғой, қояйыншы. Қоя ғой, қоя ғой. Мынау сіздің балаңыздың баласы болса, сонда мен сіздің балаңыз тусам, менің балам мына Бекеттің ағасы бола ма? Әрине, қарағым, сен маған үйленіп кетсең, ойбай, түх, не айтып кеттім. Ей, балам, ана жаққа бара тұршы, кәмпит беремін қазір. Ойың, ай, ойың пошлый ғой, жа кеттің. Ай, ай, ей, кел, қарағым, кел, кір. Кір, қызым, есік жауып қояйық. Ей, ата, сіздің алатын әдетіңіз жоқ па? Жоқ. Ай, нүппек дейтін жоқ менің. Кел, қарағым, отыра ғой. Ей, мен бар ғой уже. Неше жыл болды, менің әйелім жоқ, енді кетіп қалды бізден, қашып кетті. Немерем екеуміз тастап кетті дегендей. Енді сен барсың, сен қош келдің біздің өмірімізге, дүниемізге. Сен маған үйленсең, қалай қарайсың? Енді мен сізге бірдеңе айтайын ол сияқты. Сіз маған бала туып берген сияқтысыз. Ой, туып береміз ғой, тегі біз әлі горилла ішкенше маймыл болып, горилла ішіп маймыл болғанша қымыз ішіп айғыр болмаймыз ба? Еркекпін. Білгем. Е, мынау е, қума, сен ойнап айтып отыр ғой Гүлжапырағың, е? Е, Гүлжапырақ. Ой, асай ма? Ей, жоқ. Ой, жоқ, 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 жоқ. Ей, мейлі, қой. Ата. Қой, бағананың бәрі. Иә, шығарып тастайықшы, что-то маған да ұнамай кетті. Мылтығыңды алшы, ата. Мылтығыңды алшы. Жарайды. Атып өлтірші, нәпірет. Ей, жоқ, керек емес, қарағым. Рахмет. Ей, қызым, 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 тоқта, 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 қызым. Емес ол, ұлың. Ей, ей, қақын ұлы ме? Ой, ата, еркек қой, қоя қойсай. Еркекпін деп әке арқанды қалай тағы. Ей, қой. Не істеп отырсың, ей, қарағым? Ей, жүр онда, ей. Жарайды, саған ана ақшаңмен енді үйіңді жөнде, потом барып ертең келерсің, тағы да шай ішеміз бірге. Жарайды. Жарайды онда, сау бол, қарағым. Жүр, балам. Немерем, жүр, балам. Ай, ата. Ай, ата. Немерем ау. Ауруың жұғып кеткен ғой, аған сен плотно. Не болды? Оған жұқпаса не істейді енді, кел, қарағым. Нақа келші, нақа. Сен шалды да лақанут еттік, е. Мынауың тегі алыстан қалай-қалай сөйлейді. Ей, кеш, немерем. Ей, балам. Жүр, ата, қазір, конкретно. Жүр, конкретно. Келе жатыр, ата, келе жатыр анау. Жүр, жүр, қаш, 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 қаш. Жүр, кір, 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 кір. Естап, естап, мылтығыңды алып келші. Тоқта. Миынан шаш жіберші атып. Шаш жіберейік, сол миына. Кәдімгі мылтығымды барып келейін, ай, атасына рез бол. Сүмелектерді айтамдай.